хан академидегі биология курсына қош келдіңіздер биология өмірді зерттейтінін сіз білетін де шығарсыз ал өмірді зерттеуден қызығырақ дүниені мен елестете алмаймын өмір деп тек адамдар туралы ғана айтпаймын мен бар жануарлар өсімдіктер тіпті бактериялар туралы да айтатын боламын және бұл шынымен де сіз үшін өте қызықты болмақ қалай ғана біз жансыз молекулалар мен атомдардан бастау аламыз білесіз бе мына жерде тұрған ол днқ молекуласы осындай заттардан бастап тірі ағзалардың күрделі деңгейіне қалайша жетеміз ендеше әрбір ағзаны тірі қылатын не деп сұрауларыңыз мүмкін тірі ағзалар энергияны бір күйден екінші күйге аударады олар сол энергияны өсу үшін қолданады өзгеру үшін қолданады ал өсу өзгерудің бір түрі олар сол энергияны көбею мақсатында да жұмсайды әзірге осылардың барлығы бізге түсініксіз олар оны қалай жасайды Жаған жағымызға қарап көрейікші мысалы біз тоқашты қалай жейміз қалайша оның көмегімен әрі бері қозғалып ойланып және басқа да іс әрекеттерді жасаймыз сол тоқаштың энергиясы қайдан келді біз қаншалықты өсімдік не жәндіктерге ұқсаймыз негізі біз оларға өте қатты ұқсаймыз шынында терезенің сыртындағы ағаш немесе қасымызда ызыңдап жүрген ара мен біздің ортамызда ұқсастықтар бір қарағаннан әлде әлдеқайда көп тіпті микроскоппен көрінетін бактериялармен ортақ ұқсастықтарымыз бар бізді біз қылатынның үлкен бөлігі бактериялардан құралған сондықтан бұл шынымен де ойландыратын сұрақтар өмір қалай ғана басталды деген негізгі әрі қызықты сұрақтарға хан академидің биология курсында жауап береміз энергия мен оның өмірдегі рөлі секілді ұғымдар жайлы ойланамыз биологиядағы маңызды молекулалар туралы айтатын боламыз бәлкім соның ішіндегі ең маңыздысы днқ және оның көбею мен ақпарат сақтайтын рөлі жайлы сөз қозғаймыз сонымен қатар біз өмірдің ең негізгі құрылымдық бірліктері жасушалар туралы оқитын боламыз сосын кейін көретініміздей жасушаға өте өте кішкентай заттар ретінде қарасақ та олар өздігінен ақ әлдеқайда күрделі ал атомдардың өлшемімен салыстырсаңыз олар үлкенірек шын мәнінде мына суреттердің артқа аясындағы көк түсті бейне ол иммундық жасушаның беті және одан шығып бара жатқан кішкентай сары нәрселер олар иммундық жасушадан шығып бара жатқан аитв вирустары сондықтан жасушаны өте өте кішкентай ұсақ нәрсе ретінде елестетсеңіздер де олар таң қаларлықтай күрделі тіпті вирустарды вирус деген тірі мен өлінің дәл ортасында орналасқан қызықты дүниелер олардың көбеюі мен эволюцияға ұшырайтыны сөзсіз бірақ оларда метаболизм ылғи бола бермейді олар туралы кейінірек талқылаймыз вирустар энергия мен өсуді біз секілді өмірмен байланыстыратындай қолданбайды және ең ауқымды сұрақтардың бірі өмір қалай пайда болды біз оны эволюция мен табиғи сұрыптауға тоқталғанда зерттейміз сонымен хан академидің биология бөліміне қош келдіңіздер сіздер де оны қызықты деп санайсыздар деген ойдамын биология кей дәрежеде ғылымдардың ішіндегі ең күрделісі және көбіміздің ең аз түсінетініміз де биология ғылымы ол химияға негізделеді химия өз кезегінде физикаға сүйенеді ал физика өз кезегінде математикадан бастау алады шынымды айтсам тіпті соңғы жүз жылда біз оны түсінудің беткі қабатын сыруға ғана жеттік бірақ расымен де қызық сәт ол биология саласының болашағы біз заттарды тереңірек деңгейде молекулалық деңгейде ұғу арқылы инженерлік биологияны қалай жүзеге асырамыз не қоршаған ортаға қалай әсер ете алатынымыз туралы ойлана бастаймыз әр түрлі қызықты терең әрі этикалық мәселелерді көтеретін боламыз сондықтан биология бөлімін ұнатасыздар деген үміттемін биология даулы түрде барлық пәндер ішінде ең қызықтылардың бірі мен химиктермен не физиктерді ренжіткім келмейді оларда да қызықты ғылымдардың бірі ал қазір біз тіршілік етуіміздің ең негізгі сұрақтарына жауап беруді не жауап беруге тырысуды бастаймыз